осуществил свой образ. Ну вот он, корейский Ким Джон Вон. Он слева, естественно, вы по флагу этого государства можете узнать. Ну и справа находится легенда. Алпс килограммдағы финал басталды. Ким Бон Джи. Білесіздер, өте азулы қарсылас. Елдос қаншарет күресті. Осман Қырғызбаев күресті. Міне, оның қарсыласы Нагаяма Ройджи. Шығыстың қос жұлдызы. Бірі жапондық, бірі корейлік. Екі спортшы финалда кездесіп отыр. Дәл осы жылға 2022 жылы сарықұрлықтың ең үздігі кім екендігі дәл қазір сарапқа салынады. Ақ дзюдогида корейлік Ким Вон Джин, көк дзюдогида Нагаяма Руиджи. Екеуі өте абай, өте сақтықпен күреседі жағадан. Ким Вон Джиннің бір нақты бір анық шабуылдарына Нагаяма міз бақпай тұр. Жоқ, нәтижесіз, өте сапасыз әдіс. Қашқақтағаны болды мекен. Әйтеуір әдісті бір сапасыз жасады. Нагаяманың оң аяғын көріп тұрсыздар, соны салыз беруге өте шебер. Жаңа алдыңғы күрестерінің бірінде Бауыржан Нарбаевты сол әдіске кірген жерінен қағып шалғанын білесіздер. Оқтаулы мылтық сияқты оң аяғын әрдайым дайын ұстайды. Ким Вон Джинда оңай шағылады. Жаңаған бой бәрекелді, қараңызшы, қандай қандай тіземен қағып тұрып. Ким Вон Джин раз түсінбей қалды. Нагаяма Руиджи. Нагаяма Руиджи. Өзі келгенде мінеке, мен Жапон елінің алысынан атынан келдім. Және осы жерде чемпион болуға лайықтымын деген суспен. Қарасаңыз бір терлемегенде адам секілді. Практически все свои поединки. Барлығына қолын беріп, қандай тамаша. Нагаяма провел очень уверенную досрочную победу. Ну и отметим, что до начала чемпионата Азии эксперты прогнозировали, что именно Руиджи станет чемпионом Азии. Мы рады, что и Маржан Шамшадин оказался на пьедестале почета. У него третье место. Янг Юнг Вэй в итоге занял тоже третье место. Ну и отметим Жаке и корейского спортсмена. Он стал вторым на желтом континенте. Это тоже довольно очень хороший результат.